Salam astırması için Türk Hastaları Tarihi Tekniğinin dersimize başlayalım. Ders sahrada 15-26 yaşında kadar Uzbek Bugün bu dersimizde Uzbek halkının orta asırlık Uzbek Uzbek Türkiye'nin Uzbek Türkiye'nin Uzbek Türkiye'nin Uzbek Türkiye'nin Uzbek Türkiye'nin Uzbek Bizim
Sonra oldu diğer ırmakların arasında çakırıp, Maurinak kaymağın karatı ortalığının Gerak Salası etikten öz memleketin kurgan. İran ve Azerbaycan'da da öz bilimini alğan çakırıp, 1407-1447 yılı Türkistan'dağı en yakın кезеңде мемлекетті күшейтті. Яғни шақырықтың ғылымына байланысты таққа оны қойғалым астроном деп отырған болатын. Мектепті білесіздер, өзі сол әмір темірдің ұрпағы еді. Оның екі жылы шалыс хаттар мемлекетті өзінің баласы оны кейін тақтан тақтан тайдыру үшін өлтіріп, оның мемлекетті одан кейін кезеңде хаттар күшейтті. Өзбек әміршісі Шайбани Мұхаммед ханның Гератты қолға түсіруі 1500 жылы темірліктердің әскереуіне алып келді. Сөйтіп темірлердің осы әмір темірді тақтан ішінде Бабыр болады. Бабырда шықты сол темір ұрпағы. Оның Бабырына мәдени еңбектері бар. Түркістанда орын таппай Үндістанға барып 1909 жылы түркі үлгі мемлекетін құрған жағдайға келді. Темір кезеңде Қорасан мен Мауреннахр тарихының ең жақын кезеңдері болды десек те болады. Әмір темір ислам дінін түркілерге түркше үйреткен және осынша түркілердің тілін, дінін және мәдениетін мәңгілікке қалдырған қазақ медиасына Яссауиға Түркістан кеңесінің кесенесін қалдырып кеткен болатын. Яғни бұның өзі сол ислам дінінің түркілердің арасында кеңінен таралуы да әмір темірдің үлесі зор болғандығын көрсетеді. Осы келесі осы жерде мемлекетлері яғни өзбек хандықтарындағы келесі қайраткер бұл Мұхаммед Шайбани, яғни Әбілқайыр ханның немересі. Әбілқайыр ханның өзіңіз білесіздер, көшпелі мемлекеттер құрған мынау қазақ хандықтарымен кезінде қазақ хандары керейме және Әбілқайыр ханынан бөлініп кеткен болатын. Ал Әбілқайыр ханның өзі Алтын Орданың ыдырауы нәтижесінде құрылған жеке мемлекеттердің бірі еді Әбілқайыр хандығы. Сол кезеңнен бастап көшпелі өзбектер деп аталған болатын Әбілқайыр хандығы. Осы Мұхаммед Шайбани хан сонымен Әбілқайыр ханның немересі көшпелі өзбектер мемлекетін күшейту үшін көп күрес жүргізді. Ең алдымен ол сол өзінің басқарған кездерінде 1480 жылы қазақтан бұрындық қарсылыққа береді. 1487-1488 жылдар арасында қазақ хандығына қарасты отырар, Яссы, Санақ қалаларын таратады. Одан кейін Шахрисаб Түркістан қалаларын алды. Бұл қорғандар болашақта Мауреннахрды басып алуда жер қызметін атқаратын еді. Сонымен қатар ол көшпенділердің соғыс өнерімен Орта Азия қалаларының мәдени жаңалықтарын біріктіре отырып соғыстарын жүргізуге алды. 1499 жылы Мауреннахрға шабуыл бастайды. Сол жылы соғыссыз Бұқараны 1500 жылы Темурилердің астанасы яғни әлгі әмір темірдің кезінде мемлекеттің астанасы болған Самарқанд. 1503 жылы Сырдарияның жоғары жағын әскер бастаған Шайбани Махмұд хан, Ахмет хан және Бабыр басшылығындағы моғолдар және олардың одақтастары болған қалмақтардың бірлескен күштерімен соғыс қатты. Шайбани Ташкент, Шахрухия қалаларын басып алады. Сол сияқты бұл қалаларды басқаруда Көшкін сұлтан мен Сүйінші қожаны тағайындайды. Осы қалаларды басып алу кезінде басып алуға басшылыққан. 1504-1507 жылдар аралығында Хорезм, Үргеніш, Қорасан, Балқ, Қанат қалаларын басып алады. 1508-1509 жылдар өзбек әскерлері қазақтарға шабуыл жасап жеңіс олардың жағында болады. 1509 жылдар аралығындағы тоқтаусыз соғыстар нәтижесінде сонымен Шайбанилердің мемлекеті қалыптасады. 1510 жылдары Сефеви мемлекетінің басшысы әміршісі Измаил Сефевиден Мерг жанындағы Мұрбығап өзенінің жағасында Тахрирабадта жеңіліс тапты. Иран Сефевилері Шайбаниді тұтқындап сөйтіп оны Шах Исмаилдың бұйрығымен 1510 жылы ол 1490-да басы алынып, терісі салынып, іші тамамен толтырылып, Сефевилердің батыстағы дұшпандары Османдардың әміршісі Баязид екіншіге өтетін атарлы. Міне қара ортасына Шайбани мемлекеті Шайбани басқарған кезден бастап осындай талай талай соғыстарды бастан кешіріп отыр. Және Иран соғыстарында осы
Rahibenin memleketini basın tükettiğinden dolayı olur. Ve onların şartıdan basındır. Sıytıp, Şaybani'nin kim basın tükettiğinde Samarkand'da bir tutuğa şirlendi. Onun onları destekleyen derinden de üç kez bu tükettiği olur. Birinciden o halını orta ziyan tükettiğinde tükettiğinde tokuşlar gözünü şükürasa mudar eden ülkeye zahmet olan bir memleketin yerini alardı. İkinciden Orta Azya'nın Batı Azya'da, Azya'da Afrika'lılar siyasi çıkıyor. Üçüncüden Sır ve Amudarya'nın ağırlığında Müslümanlarının Batı Azya'da din arasında ulusu yakın olması da bir ünlü baylantısı da var idi. Sol baylantı kimirli, kimirli terkezinde, hem de kimirli terkezinde mühim bulasın. Sefevilerin daha soldağının bu baylantısı yasağın yeri. Sol baylantısı kimirli. Şeybani öldürülden sonra Harizm İran Şahı İsmail'in kolasına öldü de Harizm diyelim. Yani Harizm'in Kuzulbaşlar birliğinin bunlar. Yani Kuzulbaşlar yok tam ki İran Şahı'nın öldü. Harizm'de Mola bir bulmuşlu İran'da Kuzulbaşlar'a karşılık hastalıkını tüketiştir. İndastırlar o sekizde yine Kizmi Abdülhayr Han'a karşı çıkan Harizm'de Kuzbek sayfaları Bekir Sultan'ın büyüklüğü oğlun Elbas Han'ın Elbas Han'da Eyvan'ın tağına şastırın şakırı. Ağalı ınlı bu şakırı kavlar sonra Eyvan'a gelir. Eyvan halkı ortaysa Selgen Jana Han'da Han'zadalar'da kolday oturup Eyvan'ın bu başlığı basar. Peki Elbas Han tez arada Harizm Birliği'nin tüm Jana'ı Harizm'in Han'ı olup Отырады және Харезм жерлерін солтүстік Қорасанның үлкенірек бөлігін Амударияның оң жағалауындағы жерлерді Түркістанның оңтүстігіндегі жерлерді мемлекетке қосып келмейді. Осылайша осы кезде мүсілім хиуа хандығының яғни байқап отырсаңыздар балалар енді осы 17-18 ғасырлардағы құрылған өзбек хандары бар дейді да хиуа хандығының бұқар хандығы хан хандығының ішіне осы хандықтардың қалай құрылғаны туралы мен айтып отырмын. Хандықтың алғашқы көрінеуі хиуа хандығының астанасы алғашқы астанасы уәзір қаласы болады немесе бұл кейбір әдебиеттерде визир деп және үргеніш кейін үргеніш және хиуа болады. Хиуа хандығында Elbars negizini salsa da onun kezinde sandık birinci ve dalgı gelişleri bölünген болатын. Және оларды басқарып келе жатқан хандығы арасында бірге соғыс тұрды. Әсіресе бұл соғыс 1548 жылы Elbars ханы өлген соң оның мирасқорларын арасында күшейді. Сонымен 16 ғасырдың 90 жылдарынан бастап Хиуа хандығында өзара соғыстар, әсіресе хандықта өзбектер мен түрікмен тайпалары арасында қақтығыстар шиеленісіп, сол сияқты одан басқа айналасында қазақтар мен қалмақтардың да шабуылы хандықты Шайбани өлтірілген соң таққа Көшкін хан 1510-30 жылдары одан кейін Шайбанидің інісі Махмұд сұлтанның ұлы Байдулла хан 1533-1540 жылдары ел басқарады Самарқандтан Бұқараға көшіреді. Осылайша Шайбанилердің Мауреннахрда қалыптасқан мемлекеті енді ресми түрде Бұқара хандығы деп аталатын болды. Байдулла хан Мауреннахрда олардың әскери саяси өзгерістерін жасады. Байдулла ханның өлімінен соң тағы да бұл елде қайшылықтар күшейе түсті. 1557-1598 жылдары екінші Абдулла өз алдына бұрынғы яғни Мұхаммед Шайбани дәуіріндегі Шайбанилер мемлекетінің құдіретін қалпына келтіру мақсатында Ташкент әкімдері, Кесар әмірлері, Самарқан сұлтандарымен соғыс осы соғыстар кейін осы хафиз таниш бұхаридің абдул нама шығармасында кеңінен баяндалған екінші абдулла сонымен өз билігінде тынымсыз соғыстар жүргізіп шекараларын біраз кеңейтіп біраз жерлерді өзінхан атап өтсек мысалы 1570 жылы ферғананы 1574 жылы шахрисабзды паршиды хисарды 1578 жылы самарқандты өзіне қаратады 1582 жылы дешті қыпшақ билеушісі барақханның ішіне жорық жасап жеңген соң тахлохия сайрам деген қалаларды иеленді.
сөйтіп 1595 жылы Хорезмді басып алады. Осылайша екінші Абдулла хан 16 ғасыр 90 жылдарының басына дейін бүкіл Орталық Азияның билігін өзіне қаратады және сөйтіп Бұқарды астана ретінде барынша жұмылдырады. Оның мемлекет әлеуметтік әскери мәдени құдіреті бойынша сол кездегі ең алдыңғы қатарлы мемлекеттерге айналды. Тіпті олармен орыстар ирандықтар да санасатын болды. Олармен дипломатиялық қарым қатынастар орнатты. 1598 жылы ұлы Абдулмоминнің екінші Абдулла хандың өлтіруі Шайбанилер мемлекетінің құлдырауына жағдай берді. 1601 жылдан бастап 150 жылдан артып келген соң Аштар ханилердің династиясы кезеңі басталды. Аштар ханиеттер соны 1601-ден 1757 жылдар аралығында өмір сүрген екен. Аштар ханиеті Жошы хан ұрпағынан болып 14-ші ғасырдың 80 жылдарынан бастап Астрахан және оның айналасында халықтар мен жерлерге билік жүргізді. 1556 жылы Астраханда ресей басып алғаннан кейін Астраханиктерден Жармұхамбет хан балалары және оның туыстары мен Искандер хан билік жылдарында Бұқараға келді. Осылайша Бұқар хандығы Астраханиктер династиясына өтеді. Олардың билігі кезінде елде феодалдық бытыраңқылық тақ таласы күшейіп кетті. Дешті қыпшақ көшпенділері Хорезм хандары Мауреннахрға шабуыл жасап, Бұқара мен Самарқанд маңайын сол қалаларды да тонай бастайды. Самарқандта тайпалар арасында қарама қайшылықтар қатты. Осылайша Бұқарада осы феодалдық жүйеге қатысты көтерілістер жалғасты. Сөйтіп екінші Ғұбайдолла хан феодалдық бытыраңқылыққа тосқауыл қойып, тосқауыл қою үшін әрине бірқатар шаралар жасай. Олардың қатарында тайпа басшыларының белгілі бөлігін орталық деп есептеді. Рухани феодалдарға салықта салмақ болады, яғни бұл діни феодалдарға салық. Ақша реформаларын жүргізуші болады, бірақ бұл реформалардың барлығы одан сайын ішкі қарама қайшылықтарға. Әмірлер мен діни адамдар ханға қарсы ұйымдастырып, ақыр соңында 1501 жылы екінші Ғұбайдолла хан бір топ сарайдың астанды қолына түсірді. Оның орнына кейін Абул Файз хан отырады 1511-1547 жылы. Ол бірақ сөз жүзінде хан болса, бүкіл билік әмірлердің қолында болды. Бұқара хандығының ішкі күрестері орталық билігіне сіреу сөйлесі 18 ғасырдың басына көмен екіге бөлініп кетеді. Аштар ханиеттер үкіметінің әлсіреуінен Ферғананың солтүстігінде қалыптасқан жоңғарлардың бұл жерде мемлекеті күшейіп қалпы күшейеді. Бұл 1920 жылға дейін бұл жерде сонымен маңғыттардың қолында болады. Мұхаммед рахым өлгенше маңғыттардың орталық жерінде қатысып кетеді. Мұндай ахуал Ферғанадағы күштердің бірігуіне тәуелсіз мемлекет құруға мүмкіндік берді. Сөйтіп 1710 жылдары Қоқан айналасы өмір сүрген өзбек тайпаларынан меңгілер өз жетекшісі Шақлық биді билікке көтерді. Осылайша бұл кезде енді Қоқан хандығы сонымен 18 ғасырдың басында Қоқан хандығы. Қоқан хандығының тәуелсіздігі 18 ғасырда Бұқар мемлекеті тарапынан мойындалады. Яғни 18 ғасырдың соңында Қоқан хандары Ташкентті бағындыруды бастайды. 1840 жылы жүз қожасы Ташкентті Бұқара тәуелдігінен шығарып тәуелсіз саясат жүргізді. Ол жүргізді Қоқан ханы Алым хан әскерімен 1809 жылы Ташкентті және оған қарайтын территорияларда Қоқан хандығына бағынды. Сөйтіп әлем сахнасында кезінде әмір темір іргетасын қалаған мемлекет 18 ғасырдың соңы мен 19 ғасырдың басында үш өзбек хандығына бөлініп кетеді. Үш өзбек хандығына бұл кезде бірінші Петр да Ресей мемлекеті, яғни бірінші Петр да Ресей мемлекеті де Орта Азияға өзінің саясатын, Орта Азияны басып алу, оны өзінің отарына айналдыру деген айналдыру сияқты саясатын жүргізіп жатқан еді. Осы империя саясатын жүзеге асыруда маңызды рөл атқарған Орынбор генерал губернаторы Василий Перовский жайлап енді біртіндеп осы хандықтарды бағындыру жолына әрекет жасайды. Хиуа хандығын бағындыру жолына ол үлкен әскермен 1839 жылы Хиуаға шабуылын бастайды.
Хиуа ханы, Алла Кулы ханы өзбек қазақ түрік милләттеріне орыстарға қарсы шығады. Бірақ Перовский әскері соққыға ұшырап қатты шегінеді. Ұзақ жылдан бері қазақтардың өз істеп жүрген күресі кенесары қасымұлы да бұл кезде кеңінен таралады және оны Хиуа қолдаған болатын. Бұл жеңіс енді Орыс ресей тарапынан болған жеңіс уақытша жеңіліс еді. Және 19 Ресейдің жүргізген бұл саясаты әрине Ұлыбританияның да алысты көздеген жоспарларына қайшы келеді. Сондықтан Англияда әртүрлі жолдармен Орта Азиядағы мемлекеттерді Ресейге қарсы қоюға тырысты. Англия мен Түркия Орта Азия хандықтарын Ресейге айдап салуға тырысты. Бірақ Түркия да Англия да бұл ойларын іске асыра алмады. Енді бұл жерде көптеген деректер бар, жаңағы елшілердің келуі, сусыларын жіберу, олардың мәлімет алу деген сияқты көптеген мәселелер болды. Англияда бұл мен Түркия мен Англия бұл ойларын іске асыра алмады, себебі хандықтар арасында қай шоқта да күшейіп кеткен еді. Ресей дипломатиясы Бұқар, Хиуа, Қоқан хандықтарын бір біріне айдап салып, өзінің өз бұрынғы құлдықтық саясатын деңгейлі жүргізіп келе жатты. 19 ғасырдың соңғы ширегінде Орта Азия Ресейдің арзан шикізат базасына және орыстың міндетті тауарлары сатылатын базарға одан кейін 20-шы ғасыр. 20-шы ғасырда білесіздер, Ресейде әуел Европадан бастау алған революциялық ахуал қалыптасқан еді. 17-ші жылғы қазан ақпан төңкерісінде Романовтар әулеті құлады да уақытша үкімет құрылып империяның барлық халықтары үшін демократиялық саяси еркіндік жариялады. Бұл Түркістан халықтары үшін де берілген бір үлкен мүмкіндік болып оларда теңдікке ұмтылды. Түркістан халықтары ел зиялылары бұл жерлерде Түркістанда кеңес ректоры сөз ел байрағы деген сияқты газет журналдар шығады. Орталық Шора исламның ұсынысымен 1917 жылы 7 мен 11-ші қыркүйек аралығында Ташкентте екінші өлкелік мұсылмандар съезінде съезд болып съезде әкімшілік жұмысшы солдат және шаруа кеңестерінің өтуіне қарсы шықты да Қоқан автономиясын құру туралы шешім қабылдаған болатын. Және бұл сол Қоқанда өлкелік төртінші съезде өтеді да Түркістан автономиясын құрылған жариялайтын 7-ші жылы. Алайда Қоқанда құрған автономиялық үкіметтің тағдыры өздеріңізге белгілі 18-ші жылдағы 18-ші ақпан айында күшпен таратылды. 18-ші ақпанда 19-ші ақпанға қараған күні 11 эшелонды бастап келген комиссар кетпей Түркістанның автономиясының Мінекі осылайша одан кейін кеңес заманы басталды. Одан 22-ші жылы КСРО құрылды. Сол КСРО-ның құрамында Өзбекстан Республикасы болып, Өзбекстан Советтік Социалистік Республикасы болып, келесі халқы құрамына кірген болады. 91 әлі одан кейін КСРО-ның ыдырауы да белгілі. Одан кейін 91-ші жылда Өзбекстан енді мен кеңестік уақыттың тәуелсіздік жылдары көп семинар сұрақтарды бұл мәселені көтеретін боласыздар. Сіз оған уақыт жетпейді. Сондықтан осы жерде дәрісті аяқтаймыз. Дәріс соңында мынадай бекітілген сұрақтар ұсынып отыр. Бізге экономияны анықтама беріңіз. Өзге халықтың қалыптасу мәселесі факторлары туралы сараптама жасаңыздар. Мұхаммед Шайбани ханның сыртқы саясатына баға беріңіздер. Әмір Темірдің түрік тарихындағы алатын орны қандай? Қоқан хандығы қалай құрылды? Көшпел өзбектер мемлекетінің қазіргі өзбектерге қатысы бар ма деген сияқты сұрақтар беріліп отыр. Жақсы, осымен дәрісіміз аяқталды. Сау болыңыз.